9 желтоқсан күні болған қайғылы оқиғадағы оқиға орнынан түсірілген бейнероликтерді Шерзаттың әкесі Қаржаубай жариялады. Айтуынша, полиция тиісінше шақырылған уақыттан кейін бір сағаттан кейін емес, бірнеше сағаттан кейін келіп, марқұм інісінің машинасын одан рұқсат сұрамай, екі куәгердің қатысуымен қараған екен. Видеоны тамашалайық. Бүгін 9 мына бауырым қайтыс болды осы жерде. А машина заңсыз, Талғардың следователі, опергруппасы заңсыз машина орнынан қозғап, бізге ештеңе көрсетпей, машина алып бара жатқан жерін тоқтатып алды. А машина ішіне бір бөтен бірдеңе лақтырып жіберсе де, мен өз басым сенбеймін Талғарға. Мен Талғардың бастығы да тұр орнында. Жағдай, сіз мына жағдай қаншада болды? Осы жағдай айтыңызшы, осы жағдай қаншада болды? Уақытта болды. Түнгі нешеде? Мен неше сағат, нешеден бері жүрмін? Мен нешеден бері осы 102-ге звондадым, білесіз ба? Сіз осы сағат қаншада келіп тұрсыз? Қазір сағат 4:45-те келіп тұрсыз. Сіз қосымша қаласында, осы беттің басында жерде қайтыс болды. Милициясы заңсыз түрде мына машинаны алып тұрды. Мына кісілер орда бәрі заңсыз түрде. Мен автокөліктің ешқандай мен куәгерлігімсіз 102, 100 шақырып, бір сағаттың ішінде келіп бұлардың бәрі. Талғардың мына кісі кім екенін Осы видео ертең бір жерден шығатын болса, что бұл тергеу әрекеттері барлығы құпия. Сол себепті Құпия болса, сіз маған бір сұраққа жауап беріңіз. Неғып менсіз мына машина бізсіз қозғалады орнынан? Мына бізге ескертпей машинаны алып кетесіздер. Автокөлікті біз екі куәгердің қатысуымен түнгі уақытта қарау жүрген. Мен осы жерде жүрмін, аға, мен осы жерде жүрмін. Мені сол жерде шақырып алып, менің қатысуыммен осы жерде понятой да керек жоқ. Міне, сіздің бауырыңыздың машинасы, сіз осы жерде келіп, мына машинаны қарауға рұқсат па, сіздің қатысуыңызбен біз қараймыз деп неғып айтпайсыздар? Екі понятойдың қатысуымен. Менің мен ол понятойымды, куәгерімді. Егер біз қылмыстық іс бойынша сіз ертең өтініш хат бересіз, сізге керек болса, біз хаттаманың көшірмесін береміз, басқа да суреттер керек болса, суреттерін береміз қазіргі таңда. Жоқ, маған бір сұрақ: менің қатысым бар ма, жоқ па, соған жауап беріңізші. Есіміңіз кім болады, аты жөніңіз? Атым Серік болады. Осы жерде бастық, тергеу жөніндегі орынбасар боламын. Фамилиям Дауытбек. Мен қазір осы Жоқ, маған заңды түрде айтып беріңізші. Қаржыбай, сіздің қатысыңызсыз, сізге қатысы жоқ бұл жерде. Біз өзіміз понятой әкеліп, сізге ескертпей машинаны алып кете береміз, қарай береміз деген осы сұраққа жауап беріңізші. Біз автокөлікті екі куәгердің қатысуымен. Жоқ, маған ескертпей. Мен сізге сұрақ қойдым. Сіз Маған кім боласыз? Мен осы автокөліктің қайтыс болған жігіттің мен туған ағасымын. Автокөліктің иесі қайтыс болған, сол себепті. Мен неғып осы жерде жүрмін ғой, мен бірге сол баланы іздеп, осы машинаны маған неғып ескертпейсіз, алып кетесіздер? Мен өзім оқиға орнына шықтым, мен